Бір күні төбеден түскен жайдың оғындай юн жарлығы сарт ете түсті. Бұл жарлықтың бізге жайдың оғындай көрінуі, қалың қазақ еліне оның әсері қандай болатындығын сезгенімізден еді. Бұл жарлықтың қазақ арасына қалай тарайтыны, қазақ елі неге үйге ұшырайтыны көз алдымызға елестей қалды. Өз өмірімізде басымызға тумаған ұлы дағдарысқа ұшырадық. Қайтпек керек. Не істейміз? Елге не айтамыз? Міржақып Дулатов, Еңбекші қазақ газеті, 1926 жыл. Бұл Міржақып Дулатовтың 1926 жылы Еңбекші қазақ газетіне жарияланған мақаласынан үзінді. Патшаның қазақтан қара жұмысқа жігіт аламын дегенінің ақыры қалай боларын алаш қайраткерінің жүрегі сезген екен. 1916 жылғы 25 маусымдағы жарлық соңы ірі көтеріліске ұласты. Бұған ашуланған патша үкіметі жазалаушы қазақ әскерлерін жіберіп, қазақтарды қырып салды. Соған қарамастан кең сахарадағы бүлік патшаның Орталық Азиядан 400 мың адам алсам деген жоспарын талқан етті. Мойынсұнғандарды тізімге алып, Балтық жағалауларына жұмысқа жекті. Көмбегендер оққа ұшты, шекара аса қашты. Бірінші дүниежүзілік соғысқа баладан бөлік азық түлік, көлік жіберген қазақ халқы аштыққа ұрынды. Дәл осы тұста елді басқарып отырған би болыстар бірігіп, хандық билікті жаңғыртуға күш салды. Торғайлықтар Әбдіғаппар Жанбосыновты, Қарқара жұрты Сұлтанәлі Кекілівті, Үшқоңырлықтар Бекболат Әшкеевті, Алтын емел елі Құдияр хан Абылайхановты хан сайлады. Абылайханның жетісу жеріне келіп билік құрған әділ Сөк деген ұлдары болған. Сөк Сұлтанды біз ағылшын жиһанкезі Томас Аткинсонның 19-шы ғасырдың орта шенінде қапалда орда құрған жеріне келіп салған суретінен білеміз. Ал кейіпкеріміз Құдияр хан Тезегұлы Нұралының немересі. Абылайдан әділ, одан Нұралы, Нұралыдан Тезек төре. Содан барып Құдияр хан. Құдияр ханның әкесі Тезек төре жайлы тарихшылардың бағасы зор. Семенов Тяншанскийдің айтуынша, ол Ұлы жүз сұлтандарының ішіндегі ең ер жүрек әрі алғыр адам болған. Ресей империясының 19-шы ғасырдың 20-60 жылдары отарлау барысында осы саясатқа қарсы шыққан тұлғаның бірі Тезек Нұралы болатын. Кезінде Ресей империясы өзінің Жетісудағы билігін жүргізу үшін түрлі әдіс тәсілдерді де қолданды. Соның бірі Ченчекпен беру арқылы өзінің Ресейдің билігіне тарту арқылы саясат жүргізген болатын. Тезек Нұралының осы саясатқа қарсы көтерілуінің бір себебі 1860 жылы Ұзынағаш түбінде болған Қоқан әскері мен Ресей әскерінің арасындағы соғыс кезінде түлкі болғанға салып, мұсылман елі ретінде қоқандықтарды жақтаған жөнінде Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік архив қорларындағы материалдар сақталынған. Бүгін әжеміз Ратай Темірхан қызы деген 1883 жылы туылған, Аралтөбеде 1966 қайтыс болған. Өзіміз бала кезден сол кісінің аузынан естігендеріміз, арғы атамыз Абылай, Әділхан, Тезек төре туралы, басқа талымыз туралы талай әңгіме, аңызды бізге айтып, содан тәрбиелеген. ...1914 жылдан бастап салықты өтеп, ақыры қара жұмысқа адам алмақ болып, халық наразылығын тудырған патшаға қарсы соғысудың жалғыз амалы бар еді. Ол ел болып бірігіп бір тудың астында атой сала алатын ұлт екеніңді білдіру. Қазақтардың жер-жерде хан көтеріп, қол жиып ұлы майданға шықпақ болғаны осыны нақтылай түседі. Халық үміт артқан тұлғалардың бірі Құдияр хан Тезегұлы. Құдияр ханды көрген адамдарды мен өз басым көрдім. Атам көрген екен ол кісіні,
одан кейін жаңағы ағайындар со жақтағы ауылдың адамдары, Бектас Қарабеков деген кісіні көп сөйлестім. Одан кейін біздің ауылдағы жаңағы Бектай дейтін ата болды. Сол кісілер көрген. Түр сипаты жаңа айттым ғой. Түр сипаты да ол кісінің керек десеңіз жаңа қазақтың нағызы сұлтандарының соңғы ұрпақтарына келетін кісі деп айтады. Жаңағы бет ашаңдау, ақшыл, сарылау деген кісі, көзі жаңағы қара қоңыр емес, бір кішкене көкшілдеу болады, қыр мұрынды келген, содан кейін асыл үлкен алып денелі емес, жаңағы шағындау денелі сондай кісі болатын деп айтады. Деректерде былай деген мәлімет береді, мысалға 1916 жылы 16 тамызда жаңағы Жетісу әскери жасағының бірінші жаңағы жүздігінің жасақты ақылшынсы жасағының сол жаңағы командирі Бычковтың берген құпия рапорты бар. Сол рапортта мынау Қапал уезінде, Қапал жаңағы жерде Майтөбе деген жерде дейді, қоғалыға жетпей, сол төңіректе мынау бес балайыр, жаңағы бес жалайыр жаңағы болыстығының жиналысы жиыны өтті дейді. Ақылдасу жиыны өтті дейді, осы 16 көтеріліске байланысты туындаған жағдайға. Сол жиында осы мынау Құдайыр хан Абылайхановты сол өңірдің қазақтары өздеріне хан етіп сайлады дейді. Бір ғана Торғай өңірінде 50 мыңнан аса адам бас көтерген. Ал Қарқара, Үшқоңыр, Верный, Жаркент, Ыстықкөл, Пішпек өздеріндегі қарсылықтардың әр қайсысына 2 мыңнан 5 мыңға дейін адам қатысқаны жайлы дерек бар. Жетісу жерінде бұл кезеңнің қанды ізі сайрап жатыр. Көлғамыс, Сырымбет, Қарқара көтерілістерінде жүздеген, мыңдаған адам қырылған. Қаратал көтерілісі де қанға тұншықты. Жазалаушы әскер қазан айында көтеріліс толық жаншылды деп есеп берді. Бұл кезде Жетісу қазақтары шекара асып еді. Торғай өңіріндегі топ Ырғызға қарай ойысып, 1917 жылдың қысына дейін қарсылық білдірді. Петербордағы ақпан төңкерісі ғана патшаның жан алғыштарына тосқауыл болды. Біздің тарихты совет үкіметі келте қайырып келді. Қазақ ұлт болған десе совет келіп адам етті дегенге қайшы келетінін ойлап, патшаға қарсы соғыстарда ұлт азаттық көтеріліс деуге ауыздық салынды. Соның салдарынан біраз қаһармандарды ұмыттық. Солардың бірі Құдияр хан Тезекұлы. Совет үкіметіне қарсы күрескен тұлғалар 58-59 баппен айыпталған тұлғалардың көбінің тергеу материалдары Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен Ішкі істер министрлігінің архивтерінде жатыр. Өкінішке орай олар толық зерттеушілердің қолына берілмейді. Өйткені талап бойынша сіз сол тұлғаның ұрпағы екендігін дәлелдеуіңіз керек. Сонда ғана беріледі. Келмеске кеткен кеңес кезінде аса құпия деп мөр басылған кейбір құжаттар тарихшыларымыздың қолына әлі тимепті. Рашид Омаровтың сөзіне сүйенсек, Құдияр хан Абылайхановтың ісі де сол қатарда. Сондықтан оның өміріндегі кейбір көлеңкелі тұстарға сәуле түсіру әзірге мүмкін болмайды. Белгілісі патшаға қарсы соғысқан қазаққа біраз жыл жылы қабақ танытып, кедейдің қорғаны образына енген большевиктер 1926 жылдан әріде саясат шеңгелін мықтап қысады. 1927 жылғы ұжымдастыру шараларына қалың комсомолды жұмылдырып, кедейдің арық лағына дейін тартып алу арқылы еркін өмір сүрген қазақты тағы аштыққа ұрындырады. Малын алсақ жертірмалап, дән теріп күнелтіп кетеді деп миллиондаған тұяқты ет комбинаттарында баудай түсіріп, тонна-тонна етті Ресейге жөнелтеді. Осыдан бастап қазақ қайта көтерілді. 1929 жылы аштық тіптен асқынады. Қару ұстанған қазақта көбейеді. Осы кезеңде Құдияр хан Қытай асып, қазаққа қолайлы жер қарапты. Ондағы сенгені бабасы Әділдің бір заманда Қытайға барғанда алған достық жайлы сенім хат екен. Осы сапардан кейін Құдияр хан Жетісу өлкесінде ашаршылыққа ұшыраған елді арғы бетке өткізбекші деген сыбыс тарап кетіп, ол қудалауға түседі. Әр басқан қадамы аңдулы болды, бірақ аңдушыдан қаймығар кез өтіп кетіп еді. Жетісудың әр тұсында қазақ атқа қонды. Құдияр хан мен бауыры Омар төреде сайдың тасындай жігіттерді іріктеп, ашыққан елді ары асыра бастады. Құдияр ханның басшылығымен әрекет еткен ерлердің бір ерлігі Жетісу жеріне аңыз болып тараған. Бір ауылдың еркегін атып, әйелін қорлаған жеті сарбазды Омар төренің жігіттері қатты жазалапты.
тау басында жауынгерлерді лақша бақыртқан қазақ жігіттерінің дақпырты алысқа кетіп, большевиктер ауылға тескенді біразға дейін қойып кетіпті. Керегетастың аузына өткенше еш қауіп байқамады. Жігіттеріне сықырып, белгі бермек болып, үзеңгі шіреп, ер үстіне көтеріле бергенде шаңқ етіп мұлтығыны шықты. Омар төре қос қолымен ішін басып, бір жаққа ауып түсті де сүлік қара ойнақтап шыға келді. 60 қадамдай жердегі тастардың тасасында жасырынған ГПУ қызметкерлері бұған қарай жүгіргенде жандал баласап тізеге көтерілді. Сосын жігіттері қалған жаққа қарап, «Кетіңдер, бекен, кетіңдер» деп айғайлады. Бұл кезде Ерназар шауып, бұған жетіп те қалған еді. Төрені іліп әкетуге қол созым қалғанда тағы мылтықтың үні шықты. Ерназар қалпақтай ұшқан. Омардан екі адым жерде көзі аларып, жан тәсілім етті. Осы мезетте милиция да жеткен. Төре Ерназарға қимастықпен бір қарады да ішін ұстап бұрала берді. Мұндай азапты ол өмірі көрем деп ойламаған еді. Бауырын мұңғырт жеп жатқандай іші өртеніп барады. Серік Әбікенұлының Омар Төре әңгімесінен. Міне, осылай Омар Төре Керегетас деген жерде қаза тапқан. Оның сүйегі қайда қалғаны белгісіз. Бұл Құдияр хан атылғаннан 2 жыл өткеннен кейін болған оқиға еді. Осы үзіндідегі Бекен Берде қайтыс болған Бектас Қарабековтің прототипі. Көп мәлімет Бектас ақсақалдың тергеуде берген түсінігі арқылы айқындала түседі. Қарабеков Бектас, 1905 года рождения, казах, уроженец Алматинской области, Талдыкурганский район, аул 9, образование, начальное. До ареста проживал Алматинской области, Талдыкурганский район, аул 9. Кем и когда арестован? 27.09.1930 года. Талдыкурганская ППОГПУ. Кем и когда арестован? Тройка при ППОГПУ 19.11.1930 года. Статья 58.10 УК РСФСР. Осужден к лишению свободы в ВИТЛ на 3 года. Реабилитирован 10.04.1989 года. Талдыкурганская облпрокуратура. Указ ПВС СССР от 16 января 1989 года. Анығында Бектас Қарабеков Құдияр ханмен бір күнде тұтқында алып, қамалған. Тергеушіден қаймықпаған, айтқанынан танбай, айыбын мойындамаған жігітті 3 жылға соттап, итжеккенге айдапты. Ал Құдияр хан Тезегұлы ату жазасына кесілген. Тезеков Аблайханов Кудейрхан родился в 1851 году, Алматинская область, Талдыкурганский район, аул 9, казах, арестован 27 сентября 1930 года, Талдыкурганская ППОГПУ, приговорен, тройка при ППОГПУ 19 ноября 1930 года, обвинен по статье 58.10 УК РСФСР, приговор ВМН реабилитирован 10 апреля 1989 года, Талдыкурганская Курганская облпрокуратура, указ ПВС СССР от 16.01.1989 года. Источник – сведения ДКНБ РК по Алматинской области. Арестован 28 июля 1930 года под стражей в Ядринском ИТД 19.08.1930 года. Мера пресечения изменена на подписку о невыезде. Тезеков Аблайханов Кудейрхан. Бұл Алматы облыстық ОГК департаменті мұрағатындағы құжат. Қылмыстық істе Құдияр хан Тезегұлының 1930 жылдың 42 айында тұтқындалған жазылған. Оған 58-ші 10-ші бап бойынша, яғни Совет үкіметіне қарсы үгіт жүргізген деген айып тағылған. Шілдеде бір ұсталып үйғамақ қалынған Құдияр хан қарулы топ құрдың деген айыптан құтыла алмайды. Мен егер алдыңғы сұрақта бар шынымды айтпасам, оған себептер бар. Шынымды айтайын, мен хан әулетінен шыққанмын. Әкем полковник, хан Тезек, Абылай ханов. Мұсылманша да, орысша да білімдімін. 5 жыл Орынбор гимназиясында оқығанмын. Алайда толық бітірмей көптеген істер шығып, Жетісуға қайтып оралғанмын. Мені елдің бәрі біледі және сыйлайды. Құдияр ханның тергеушіге берген түсінігінен аударған Азамат Ақылбеков. 4341-ші іс.
Карабеков Бектас атайтат. Я мен оғышлердің бәрін таныйым. 25 адамдық банды ғой. О банды ошақтағы ашқығып жатқан елді жаңа Қытайға көшіру. Бәр ойлап тапқандары, сол кезде қазақтың бас көтеретін адамдарының ойлап тапқандары құтылу жолы тек кіні сол болды. Мына жақта қырғын, ана қанша айтқанмен Қытай деген енді бір қатып қалғандай қазіргі дейін алып баратқан шекара жоқ. Ол жақта да өзіміздің жаңағы мұсылман елдері көбінесе ұйғырдыңған қазақтарымыз сол жерге барып жан сауғалап әйтеуір ол жақтың адамдары тірі қалды ғой көбісі. Сонда бәрі ойлап тапқандары сол кісілердің бәрі ойлап тапқан амалы елді құтқару жолында тек қана сол ғана болған. Сонда ана кісі айтады, ол ешқандай да бандит емес, көрдім. Елге көмектесті деп келеді. Кісен салынып қоғалыға айдалған Құдияр хандары шалап қалуға сол кезде аттың жалында жүрген Құндақбай, Омар сынды ерлердің бәрі ұмтылады. Бірақ аз сарбаз көп әскерге түгете алмайды. Аштан қырылған, қорланған қандасын құтқармақ болып, жанталасқанның бәрі банда атанды. Құдияр хан да қорғансыз ұлтын қорғаған үшін істі болды. Қартайған шағында тергеліп, абақтының азабын көрді. ...1930 жылы Совет үкіметіне қарсы шықты, және қылмыстық топ құрды деген жаламен 79 жасында атылды. Көрген кісілердің айтуы бойынша жаңағы таудың ар жағынан алып келген дағын, осы қоғалға алып келген. Қоғалда жаңағы сол жерде түрмеде болып дағын, одан кейін Алматыға алып кеткен, содан кейін... Алматыға апарғаннан кейін жаңағы 58-ші статья, яғни қылмыстық істер, жаңағы саясат бар и так далее, солығы. Сонымен 30-шы жылы ол кісі атылған, ноябрь айында атылған. Отаршылық жүйенің қызметшісі болды деген жаңағы теріс айыпта талып келді. Біз түсінуіміз керек, олар мынау отаршылық жүйенің бір белгілі қызметінде жүрсе де, дегенмен де ол бәрі халыққа олардың билік тұратын болған. Және оны айтады ғой, қазақтан бір саусағы бүгіл дейді ғой, олар бәрі бір сол бір саусағын бүгіп қайтқан еді, елге қызмет жасауға, жаңағы өзінің қызмет атқан елге қызмет жасаған. Сондықтан жаңағы олардың жаңағы қазіргі кезде мына еліміз тәуелсіз алған кезде жаңағы осы кісілерге біз өзінің лайықты жаңағы тарихи бағасын беруіміз керек, әділ бағасын беруіміз керек. Олардың бір жақты ғана жаңағы ғана жаманда болады, жаңағы теріс бағалаудан айығып, олардың атқарған қызметіне, елге деген қызметіне, мына ұлттың бірегейлігін сақтау қызметіне, яғни біз лайықты бағасын береміз. Келер жылы Құдияр хан Тезекұлының 170 жылдығы, ал әкесі Тезек төренің туғанына 2 ғасыр толады. Кейінгі қабылдаған рухани жаңғыру бағдарламасына сүйене отырып, шамамыз келгенше осы жаңағы алып отырған оқулықтардың орнын толтырсақ па деген ниетпенен осындай іс-шараларды бастап отырмыз. 2010 жылы сол кездегі облыс әкімі Серік Әбікенұлы Үмбетовке арнайы хат жолдап, және ол кісінің қолдауына ие болғанының арқасында Тезек төре атамыздың жатқан жеріне жақын жерде үлкен ескерткіш орнатылды. Қазір ол мынау Сары Өзек Көктау тас жолының бойында ескерткіш белгі орнатылды. Жетісуда бөрідей тау тас кезіп, елінің амандығы үшін жортқан ерлер көп. Қай-қайсысы да еленіп, бір-бір ескерткішке айналуға татырлық тұлға. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев советтік зобалан кезінде қиянат көрген ерлерді ақтау жөнінде комиссия құрғызды. Сол комиссия большевиктерге қарсы қару алып соғысқан бабаларымызды банды дегізіп келе жатқан 1993 жылғы заңды өзгертеді деп үміттенеміз. Сол сәтте совет сойылынан құтылып кеткен талай көкжалдың адал есімі жарқ етпек.